Назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы студияда Мейрамгүл Салқымбаева армысыздар. Алда көретіндеріңіз. Ұлы жеңіс мерекесі қарсаңында аймақ басшысы Ұлы Отан соғысының ардагерлерін құттықтап, бағалы сыйлықтар табыс етті. Қарағанды қаласында енді өз парфеноны бой көтермек, жаңа концерттік залы 1000-нан астам орынға белгіленген. Қаламызда футболдан мектеп лигасы жалауын көтерді. Жеңіс күні аға ұрпақтың ұлы ерлігін мәңгілікке есте сақтауға арналған ең қастерлі де мәртебелі мереке. Бұл аға буын өкілдерінің жанқияр ерлігі мен еселі еңбегінің жемісі. Бүгінде аймағымызда сол күндері Сұрапылда от кешкен 135 ардагер қалған. Ұлы мереке қарсаңына орай облыс әкімі Ерлан Қошанов соғыс және тыл ардагерлерін қаламыздағы белді мейрамханада салтанатты түрде қабылдады. Табалдырықтан төрге дейін созылған қызыл кілем бүгін ерекше құрметті қонақтар үшін жайылған. Есік алдында арнайы жасауылдар да қойылған. Үрмелі аспаптар оркестрі де жеңіс әндерінің музыкасын ойнауда. Бұл күні барлық ардагерлерге сый құрмет көрсетіліп, ақшалай және бағалы сыйлықтар табысталды. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов мереке қарсаңына орай қарияларға жылы тілегін білдірді. Бұл жеңіс оңай келген жоқ. Сіздер қан төктіңіздер. Жанкешілікпен, қаһармандықпен соғыстыңыздар. Біз жыл сайын осы әңгімені сіздерге айтып отырамыз. Жыл сайын сіздердің алдарыңызда басымыз дейміз. Сіздерге денсаулық, сіздерге ұзақ өмір тілеймін. Алда тағы да болатын жеңіс күндерінде осылай бірге қарсылайық. Үлкен сіздерге рахмет. Бүркіт Ешанов қан майданға небәрі 19 жасында аттанған. 1942 жылды Ленинград қаласындағы әскери авиациялық училищеде оқып жүрген жерінен бір топ курсанты соғысқа кетеді. Мәскеу түбінде 5-ші атқыштар дивизиясы құрамында жауға қарсы соғысады. 1943 жылы ол Курск шайқасына қатысады. Осы ұрыста ауыр жараланған Бүркіт Ешанов госпитальде емделіп шығып, майдан даласына қайтып барады. Тек 1948 жылдары ғана туған еліне оралады. Кеудесі орденге толған қарияның бейбіт күнде де еңбекке құштарлығы ерекше. Ардагер бүгінгі күнге дейін бірнеше рет ұлы жеңіс мерекесінің салтанатты шеруіне үзбей қатысып келеді. Бұл соғыстың жаңағы жемісі, шырақтарым соныменен сіздерді қатты үлкен қуанышпенен қарсы алып, сіздерге ұзақ өмір, жаңа өмірлерің қызықты болсын деп шақтарым. Жаңа жай ғана емес, білімді болыңдар, еңбек етуші болыңдар, еңбектерің таза болсын. Да, қазаққа, халқына адал қызмет ету біздің жастардың ең белгі парызы, міндеті. Бүгінгі таңда облыс бойынша барлығы 135 соғыс ардагері мен 11500 тыл ардагерлері бар. Олар тегін дәрі-дәрмектермен және стационарлық ем-доммен қамтамасыз етілген және барлық коммуналдық төлемдерден босатылған. Одан бөлек ардагерлер қалашылық және қалааралық қатынас көліктерінде тегін жүруге құқылы. Бүгінгі салтанатты шарада өткен күндердің естелігі ретінде көрме ұйымдастырылды. Екінші дүниежүзілік соғысқа Қарағанды облысынан барлығы 45 мың адам аттанып, оның 18 мыңы майдан даласында шейіт болған. Ал елге аман есен оралғандардың жыл сайын қатары азайып барады. Айжарқын Сисен, Жасла Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласында енді өз парфеноны бой көтермек. Облыстық әкімдікте 1250 орынға арналған жаңа концерттік зал ғимаратының үздік жобасы байқауының қорытынсын жария етті. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов арнайы құрылған комиссия лайықты жұмысты таңдап алғанын айтты. Енді архитектураның классицизм бағытындағы құрылыстың жобалық сметалық құжаттарын дайындау ғана қалды. Қарағанды қаласының 1250 орындық жаңа концерттік кешенінің кескін келбеті осындай болмақ. Бұл негізгі зал, ал кіші залы
400 орындық болады деп қарастырылған. Ғимарат шахарымыздың оңтүстік шығыс ауданындағы жобаланып отырған Бөкетов пен Волочаевская көшелерінің қиылысындағы жаңа орталықта бой көтеретін болады. Жобаның авторы қарағандылық Ернар Нұрмақанов. Байқаудың алғашқы кезеңінде ғимараттың негізі ретінде ол дала тасын алған, бірақ кейін автор өзінің алғашқы ойынан айнып қалғанын айтады. Поступили новые, это новые условия конкурса. Алғашқы кезеңнен кейін байқаудың жаңа талаптары таныстырылды. Онда ғимараттың сыртқы кескін келбеті туралы нақты көрсетілген. Бұл классикалық стилде болу керектігі бірден анық болды. Бірақ менің жобамда ғимараттың сыртқы келбеті классикалық үлгіде жасағанмен, іші заманауи стилде. Алғашқы идеяма сай ойластырдым. Соңғы шешімді қабылдауға 50-60 жылдары негізі қаланған Қарағандының архитектуралық дәстүрі өз әсерін тигізген. Бұл ғимарат классицизм стилінде болғандықтан басты ерекшеліктері биік бағандар мен симметриялық композицияларының болуы. На последнем этапе уже, так сказать, было единодушное мнение. Байқаудың соңғы кезеңінде классикалық стиль жеңімпаз екенін бірауыздан қабылдадық. Бұл құрылыс қаламыздағы ғимараттармен үйлесім тауып, қарағандылық дәстүрдің жалғасы іспеттес болып табылады. Аймақ басшысы Ерлан Қошалов байқау комиссиясының төрағасы бола тұра жеңімпаз жобаны таңдап алуға еш ықпал етпегенін айтады. Төраға толығымен осы саланың майталман мамандарының талғамы мен танымына сенім артқан. Ерлан Жаханұлы байқау қатысушылардың барлығына да жасаған жұмыстары үшін алғыс білдіріп, алда әлі талай жұмыс бар екенін атап өтті. Действительно, трудная задача перед вами. Біздің алдымызда үлкен тапсырма болды. Біз оны ойдағыдай атқардық деп ойлаймын. Байқауға қатысушылардың барлығына алғыс білдіремін. Біз әлі көп әлеуметтік нысанның құрылысын жүргіземіз. Болашақ жобалардың жеңімпаздары сіздердің араларыңыздан шығатыны анық. Облыс әкімі комиссия лайықты жобаны таңдап алғанын атап өтті. Енді жауаптыларға құрылысын жобалық сметалық құжаттарын дайындау керектігін тапсырды. Хороший мы получим город, хороший концертный зал. Қарағандылықтар тамаша концерт залына қол жеткізетін болады. Себебі біздің қаламызға концерт залы қажет. Ендігі жұмыс біздің қолымызда. Жобалық сметалық құжаттар дайындап, мердігер тауып, құрылысты бастау керек. Ағымдағы жылы Қарағанды облысында 40-тан астам әлеуметтік маңызы бар нысан қолданысқа беріледі деп күтілуде. Концерттік залдан бөлек облыс орталығында бассейні бар балалар мен жасөспірімдер сарайы бой көтереді деп жоспарланып отыр. Бұл сарай Достық үйінің жанынан орналаспақ. Бүгінгі таңда құрылыс бастау үшін ғимараттың жобалық сметалық құжаттары жасалынып жатыр. Алмас Мұсабеков, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің жанындағы ведомствоаралық жұмыс тобының жиынында түрлі мәселелер қарастырылды. Жиында айтылғандай, өңірдегі халыққа қызмет көрсету орталықтарында 227 шағым уақытында қаралмаған. Сондай-ақ медицина мекемелерінде де түрлі келеңсіздіктер жалғасуда. Отырыс барысында Қарағанды қаласының жер қатынастары сәулет және қала құрылыс бөлімдеріндегі мемлекеттік қызмет көрсету мәселелері талқыланды. Осынау мекемелерге қатысты халыққа қызмет көрсету орталықтарындағы 227 шағым иесінің арызы уақытында қаралмаған. Сонымен қатар көптеген аудан қалаларда электронды қолтаңба мен жұмыс істеу деңгейі төмен. Себебі ол аудан қалалардағы азаматтар жақын елді мекендердегі халыққа қызмет көрсету орталықтарына жүгінеді де электронды сандық қолтаңбаларды алғандардың санын білу мүмкін болмай отыр. Показатели по обеспечению населения. Халықта электронды санды қолтаңбамен қамту деңгейі Саран, Сәтпаев, Теміртау, Абай, Қарқаралы, Ұлытау, Бұқар Жырау қалаудандарында түсіп кеткен. Бұл істің барысын анықтап, нақты жұмыстар жүргізу керек. Сонымен қатар Қарағанды қаласының денсаулық сақтау ұйымдарында құпия сатып алушы тәсілімен іс-шаралар мониторингі жүргізілген. Мониторинг барысында анықталғандай қаламыздағы нөмір 1-ші, 3-ші, 5-ші емханалар мен нөмір 1-ші қалалық ауруханада науқастар дәрігерлерге тиісті уақытында қарала алмайды. Дәрігерлер емделушілер тек өздерінің қабылдау мерзімінде ғана емдейді. Оған қоса медицина мекемелерінде сандық технология жүйесі қабылданғанмен аймағымызда әлі де толық деңгейде жұмыс атқарып жатқан жоқ. Бағаланған қызметтің стандартына сәйкес мемлекеттік қызмет дүйсенбі жұма күндері үзіліссіз сағат 8-де кешкі 8-ге дейін, сенбі күні сағат 9-дан сағат 2-ге дейін көрсетілуі қажет. Және сонымен қатар қызмет алушы келген бойда ол қызметтің нәтижесі болып қызмет алушыға хабарлама беріледі медициналық ұйымға тіркелгендігі туралы. Медициналық ұйымдарға тіркелу және учаскелік дәрігерлердің қабылдау уақыттарында ғана жүргізіледі және сенбі күндері аталған қызметтердің көрсетілмейтіндігі анықталды.
Сондай-ақ университеттерде студенттерге қызмет көрсету орталықтары ашылған. Енді студенттер көп қамтылған колледждерде де осындай орталықтар құру қажет. Аталмыш жиынға жұмыс тобының мүшелері, облыстағы мемлекеттік органдардың басшылары және қала аудандардың атқарушы орган өкілдері бейнеконференция арқылы қатысты. Жиын соңында жұмыс тобының мүшелері облыс төңірегінде шешілмеген мәселелерді министрліктер арқылы қайта қарастыруды ұсынды. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда түрлі ұлт өкілдерінен құралған 88 этномәдени бірлестік тұрақты жұмыс атқарады. Олардың 23-і Қарағандыдағы достық үйінде орналасқан. Сонымен қатар онда ғылыми сараптамалық топтар, қоғамдық келісім кеңесі, қолөнер орталықтары қызмет жасайды. Бұл мәліметтерді өңірлік коммуникациялық орталығында өткен брифингте Қазақстан халқы ассамблеясының облыстық филиалының қызметкерлері журналистерге баяндап берді. Облыстағы этномәдени бірлестіктер жанынан 41 лингвистикалық сынып ашылып жұмыс істеп жатыр. Оған қоса 100-ден астам ұжым шығармашылықпен айналысады. Сондай-ақ достық үйінде аналар кеңесі мен жаңғыру жолы республикалық жастар қозғалысының облыстық штабы қызмет атқарады. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ассамблеяның облыстық филиалы 43 мың адамды қамтыған 1200-ге жуық іс-шара өткізді. Жалпы халық пен билік арасындағы бір алтын көпірге айналып, бүгін жаңа елдің ішіндегі ой-пікірді билікке жеткізу жолында осы қоғамдық келісім кеңестері бір жақсы дәнекер болып келе жатыр. Сонымен қатар қоғамдық келісім кеңесінің арнайы орталығы зал ашылып, бүгін міне сол үлкен пікір талас аймағына сол пікір талас сол жерде арналған арнайы орталығымыз бар. Бүгін міне арнайы жұмыс жасап отырмыз. Елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар бағдарламалық мақаласы көптеген егістердің жүзеге асуына мұрындық болды. Облыстық ассамблея мүшелерінің арасынан 30 меценат туған жер бағдарламасы бойынша туған өлкесінің өркендеуіне қайырымдылық шарасын жасаған. Сонымен қатар өңірлік филиал тарапынан 100 жаңа есім Қазақстанның қасиетті географиясы жобасы аясында да көптеген жұмыстар жасалды. Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі Бекзат Алтынбеков өзге ұлттардың жастардың өкілдері де қазақша сөйлеуге, қазақ дәстүрлерін үйренуге ұмтылатынын тілге тиек етті. Біз барсақ сіздер орысша шүлдірлі жөнелесіздер деген бір ойы әлі күнге дейін. Бүгін осы мен осы ашық алаңды пайдаланып сол бір жастардың ой пікірін жеткізгім келеді. Сондықтан біз бүгін жастардың пікірі сол, олар Қазақстанда өмір сүріп жатқан басқа ұлт өкілдерінің жастардың бәрі қазақ тілінде мемлекеттік тілде сөйлегісі келеді, ал жағдай жасамай жүрген біз өзіміз. Аймағымыздағы болашақ үшін естеліктер атты жоба шеңберінде елеулі еңбектер атқарылды. Онда жазықсыз құрбан болғандардың қилы тағдыры жайында ғылыми сараптамалық жұмыстар жүргізілді. Сондай-ақ жастардың патриоттық рухын ояту, ұлттық бірлікті қалыптастыру мақсатында игі шаралар ұйымдастырылуда. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бочиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. әскери бөлімінде ашық есік күні өтті. Отан қорғаушылар күніне арнайы ұйымдастырылған шараға қаламыздағы барлық әскери қызметкерлермен қатар білім ордаларының оқушылары қатысты. Дәл осы мерекелік жиында антына және еліне адал 78 әскери қызметкер марапатталды. Толық ақпаратты 65-05 әскери бөлімінде болып қайтқан тілшіміз баяндайды.
елінің азаттығы үшін жан берген, қазақ елінің есімін аңызға айналдырған халық батырларына. 65-05 әскери бөліміндегі салтанатты шара бабалар рухына тағзым етіп, бұларды бір сәт еске алудан басталды. Мұндай шара бұл әскери бөлімде жыл сайын өткізіліп тұрады. Айта кету керек, бұл жиынға қарағандылық әскери бөлімдердің барлығы қатысты. Сонымен қатар мерекелік жиынға арнайы келген Ұлттық Ұлан орталық өңірлік қолбасшылығының қолбасшысы барлық отан қорғаушыларды айтулы мерекемен құттықтады. Қадірлі қонақтар, біздің елімізде әскери айбын, әскери қызмет ерекше қошеметпен құрметке ие. Ата-бабаларымыздың найзаның ұшымен, білектің күшімен қорғап, бізге аманат етіп, қалдырып кеткен жерін, тәуелсіздігін қорғау, мемлекет шекараларын күзетуін тұру, отанымыздың тыныштығы мен игілігін сақтау айрықша мәртебе. Біздің халқымызда отан қорғаушы сөзі ежелден адамгершілік мағынасын және киелі ұғымды. 65-05 әскери бөлімінде өткен мерекелік шараясында түрлі әскери қару-жарақтар келушілердің назарына сұнылды. Сонымен қатар мерекелік шараның қонақтары және оқушылар әртүрлі әскери көліктерді тамашалауға мүмкіндік алды. Тіпті жас балалар ішіне кіріп те үлгерді. Ерекше техникаларға тоқталар болсақ, мәселен, мына Тигр СПМ көлігі 2009 жылы Ресей мемлекетінде жасалып шығарған. Қазіргі таңда еліміздің арнайы жасағы осы көлікпен арнайы тапсырмаларды орындайды. Көліктің десанттық орны 7 адам, оның екеуі экипаж, ал көліктің таза салмағы 7,5 тонна. Бұдан басқа суда да, құрлықта да жүретін БТР, әскери КамАЗ, УАЗ техникалары келушілердің назарына сұнылды. Бүгін көріп отырсыздар, жас ұрпақтарға көрсету үшін өзіміздің техникаларымызды қойып отырмыз. Ол бронетранспортер және Тигр командный штабный машина дейді. Солардың бары олар көріп үйренсін, қызықсын деген мақсатпен істеп жатырмыз. Сондай-ақ отан қорғаушылар күніне орай адал қызмет үшін бірқатар әскери қызметкерлер марапатталды. Солардың бірі Руслан Амрин. Орталық өңірлік қолбасшылығының аға офицері 15 жыл бойы атқарған адал қызмет үшін марапатталған екен. Осындай марапатқа ие болған Руслан алған әсерін былай жеткізді. Мереке аясында осындай марапатқа ие болғаныма қуаныштымын. Бұл орден маған 15 жыл адал қызмет жасағаным үшін беріліп отыр. Осы беттен таймай, әлі де отаныма адал қызмет жасайтын боламын. Осы сәтті пайдаланып, барлық отан қорғаушыларды мерекемен шын жүректен құттықтаймын. 65-05 әскери бөлімінде өткен жиын оқушылардың қойылымымен аяқталды. Болашақ сарбаздар қоян-қолтық ұрыстың әдіс-тәсілдерін көрсетті. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының 8 аймағында туберкулез ауруының өсуі байқалады. Бұл жайында Қазақстандағы туберкулезді тоқтату атты серіктестік желісін құруға арналған дөңгелек үстелде айтылды. Жиында қатысушылар әлеуметтік жұмылдыру мәселелерін, сонымен қатар өзара іс-қимыл және ынтымақтастық механизмін талқылады. Жезқазған, Приозерск, Сәтбаев қалалары және Шахтинск, Абай, Жанарқан, Нұра, Осакаров аудандары. Қарағанды облысының осы 8 аймағында туберкулез ауруының өсуі байқалады. Тағы 9 аймақта аталған ауруға шалдығу көрсеткіші облыс деңгейінен жоғары. Дәрігерлер туберкулез дерті әлеуметтік ауру екенін айтады, ал көп жағдайдағы науқастар негізгі топтардағы санаттарға жатады. Проекты по профилактике туберкулеза. Біз туберкулездің алдын алу бойынша жобаларды жүзеге асырдық. Бұл жұмыстар мигранттар мен халықтың негізгі топтар арасында жүзеге асыру болды. Оның ішінде сотталушылар, есірткі қолданушылар және тағы басқалары бар. Жұмыс барысында кездесетін кедергілерге тоқталсақ, осы аталған топтар диагностикаға қол жеткізуді қамтамасыз ету мәселелері. Қарағанды облысының туберкулезге қарсы диспансерінің ресми директоріне жүгінген болсақ, аурудың төмендеуі байқалады. Алайда осы аталған топтардың арасында дерттің деңгейі өте жоғары.
Халықтың бұл санаты үшін Қазақстанда туберкулезді тоқтату деп аталатын серіктестік желісі құрылады. Дөңгелек үстел барысында қатысушылар әлеуметтік жұмылдыру мәселелерін, сонымен қатар өзара іс-қимыл механизмін дамытуды талқылады. Атап айтқанда, науқастарды дұрыс тексеруден өткізу. Негізгі санаттағы адамдардың учаскелік желілері болмағандықтан қажет болған жағдайда облыстық диспансер емханаларға жүгінеді. Дегенмен де тексеру жұмыстары 95%-ға дейін жоғарылаған. Тек 2015-2016 жылдары ғана дерт анықталды. Сондай-ақ жиынға қатысушылар туберкулез мәселесін шешуді негізгі топтар арасында азаматтық сектордың рөлін талқылады. Жобаны ұйымдастырушылары мемлекеттік, мемлекеттік емес сектордың және қоғамның күш-жігерін біріктіру арқылы жағдайды түбегейлі өзгертуге болады деп санайды. Ажырқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда футболдан мектеп лигасы жалауын көтерді. Былғары доп додасы ұлдар арасында 6-шы мәрте өткізілсе, ал қыздар арасында алғаш рет ұйымдастырылды. Республикалық жарысқа жолдама беретін бәсеке рухани жаңғыру бағдарламасының тәлім және тәрбие бөлімін жүзеге асыру мақсатын өткізілді. Қыздар арасындағы жарыста 7 команда бақтарын сынады. Солардың бірі Саран қаласының нөмір 4-ші мектебінің нәзік жандыларынан құралған ұжым. Топтың капитаны Дүйсенбина Мадина. Мадинаның сөзіне сенсек, олар бұл жарысқа бір жыл көлемінде дайындық жасаған екен. Сондай-ақ команда көшбасшысы бұл жарыста жоғарғы нәтижеге қол жеткізіп, бапкердің артқан сенімін ақтаймыз деп сендірді. Бұл спорт маған қызықты болып көрінді. Сондықтан мен уже бір жыл болды, бір жыл бұрын қатысқан, маған досым үйреткен. Бір жылдай болды дайындалып жүргенімізге, сол тренердің үмітін ақтауға тырсамыз емес, ақтаймыз. Сөйтіп бүгін бірінші орын алуға тырсамыз. Жарыстың бірінші күнінде қыздар өзара кім мықтыны анықтаса, турнирдің екінші күні ер балалар сайысқа түсті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қазіргі таңда қыздар мен ұлдар арасында былғары доп спорты жақсы дамып келе жатыр. Айта кету керек, бұл дода рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр. 6-шы былғары доптан облыстық мектеп лигасының жарысы өтіп жатыр. Ұлдардың арасында 6-шы 7-ші кластардан, сондықтан бұл жарыс біздің астанамыздың 20 жылдығына арнап, және 7-ші май әскер күні мына оқушылар біздің енді болашағымыз ғой. Өзім ойлаймын, осы балалардың ішінен міне биыл 18-ші жылы Ресейде әлем кубогы өтеді футболдан, соны қарап бұлар Қазақстан командасына кірсін осындай оймен, осындай жарыстарды өткізіп жатырмыз. Жарыстың екінші күнінде де тартысты ойынға куә болдық. Бұл жерде де ер балалардан жасақталған 7 жұм бақ сынады. Арасында өткен жылғы облыстық турнирдің чемпиондары Теміртау қаласының нөмір 5-ші мектебінің командасы да бар. Топтың көшбасшысының айтуынша, олар да бүгінгі додаға жақсы дайындықпен келген екен. Біз бүгін жарысқа өте күшті дайындықпен келдік. Мысалы, үш көлемінде біз сол жарысқа дайындалдық. Біз бұрынғы ана жылда біз осы жарыстан бірінші орын алып едік. Футбол таңдаған себебім, өйткені кішкентай кезінен бері әкеммен бірге телевизор көріп, солай футбол жақсы көріп қалдым. Білім басқармасының қолдауымен ұйымдастырылған жарыстың жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен және медальдармен марапатталды. Айта кету керек, қыздар арасында республикалық жолдаманы Жамбыл Жабаев атындағы нөмір 7-ші мектептің нәзік жандылары ие болды. Ал ұлдар арасында Елордадағы додаға кім баратыны ертең белгілі болады. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.